Қазақстан, Тәжікстан және Ресейдің таеквондошылары Ақтөбеде бірлескен оқу-жаттығу жиындарын бастады. 50-ден астам жекпе-жек шебері өзара тәжірибе алмасып, шеберліктерін шыңдап жатыр. Мамандар соңғы 10 жылда мұндай жоғары деңгейдегі оқу-жаттығу жиыны алғаш рет ұйымдастырылып отырғанын айтады. Мысалы, Мәскеу спортшылары көздің қырағылығын арттырып, жылдамдықты жетілдіретін арнайы жаттығу қондырғысын әкеліпті. Оқу-жаттығу жиыны аяқталған соң, Қазақстан таеквондошылары Павлодарда өтетін ел чемпионатына қатысады. Біріншілікте топ жарғандар жасөспірімдер арасында Буэнос-Айрес қаласында өтетін олимпиада ойындарына жолдама алады. Очень хороший обмен, так сказать, мнениями. Мұндай жиындар ой бөлісіп, тәжірибе алмасып, болашаққа жасалған жоспарлар мен бағдарламалар талқылауға мол мүмкіндік береді. Себебі Қазақстанда таеквондо бойынша азиаттық мектеп қалыптасқан, ал бізде таеквондоның еуропалық мектебі бар. Азиаттық мектептің техникасы саналуан, ерекшелігі көп. Соның бәрін көзбен көріп, көп нәрсе үйреніп жатырмыз. Мысалы, осында келгелі спортшылар арасында сайыстар өтіп жатыр. Мұның бәрі мол тәжірибе.